Ал баршаңызға сәлем. Аптаңыз сәтті өтсін. Мына әлеуметтік желілер дамыған заманда мен де өз парақшамды кішкене жүргізейін деп едім. Менен көп сұрайтты. Зейнетке шыққаннан кейін өкінбейсің ба? Зейнетке шығып өкініп жатқан жоқсың ба? Неге өкіну керекпін? Жаңа өмір басталды. Жаңа тірліктер, жаңа бастамалар күтіп тұр. Жанұяма, жақындарыма, өзіме, достарыма, жолдастарыма көбірек көңіл бөліп отырамыз. Әскерде жүріп, ондай мүмкіншіліктер аз еді. 26 жыл аз уақыт емес. Сол, қолдап отырсаңыздар, өстіп анда-санда бейне жазбалар жариялап тұрам. Әртүрлі тақырыптарға. Бастысы қазақ тілі туралы, қоғамдағы жағдай. Онdansa қолдап отырыңыздар. Бірге талқылап отырайық. Еліміз аман, жұртымыз тыныш. Шекарамыз берік болсын. Жақсы күндерде ғана жолығайық. Аманшылықта. Ассаламағалейкум.